Назарларыңызды жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жерді шетелдіктерге сатуға және жалға беруге біржола тыйым салуды көздейтін заң жобасын мәжіліске жолдады. Бұл туралы мемлекет басшысы Твиттердегі парақшасында жазады. Бүгін мен өзімнің президент ретінде заң шығаруға бастамашылық ету құқығымды пайдаланып, жерді шетелдіктерге сатуға және жалға беруге біржола тыйым салуды көздейтін заң жобасын мәжіліске жолдадым. Парламент оны белгіленген регламентке сәйкес қарастырып, тиісті шешім қабылдайды делінген жазбада. Жаханды жаулаған індет әлем елдеріне оңай соқпаған арас. Тіршілікті тұралатты қозғалысы шектеді. Енді вируспен күресте жоспарлы вакциналау қолға алынды. Қазақстанда індетке қарсы іс-қимыл қалай жүріп жатыр? Коронавирус өршіп кетсе елдегі денсаулыққа жауапты сала дайын бола ма? Осы және өзге де өзекті сауалдарға денсаулық сақтау министрі Алексей Цой біздің арнаға берген сұхбатында жауап берді. Тілшіміз Гүлзия Нақпызы толықтырады. Індет жұқтырып, ауыр жағдайда ауруханаға түсіп жатқан қазақстандықтар әлі көп. Кеселді тоқтату мақсатында елімізде вакциналау науқаны жүріп жатыр. Қазақстанда ақпанда басталған екпені алғашқы болып дәрігерлер салдырды. Вакцинаның екі компонентін алып үлгергендері де бар. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой бұл жұмыс жеке қадағалауында екенін жеткізді. Буквально со следующего месяца уже порядка 600 тысяч вакцин будет выработано только на Карагандинском фармзаводе. Алдағы айдан бастап 600 мың вакцина өзіміздің Қарағанды фармацевтикалық зауытында өндіріледі. Сонымен қатар қазақстандық вакцина сәуір айында толық тексеруден өтіп, салуға рұқсат аламыз деп күтіп отырмыз. Басқа да компаниялармен келісіз жүргізіліп жатыр. Ең алдымен екпе тапшылығы болмау керек. Сонда ғана біз 6 миллион адам вакциналады деген шекті орындай аламыз. Мүмкіндік болса, вакциналауды күзге дейін тоқтаусыз жүргізсек деген ойымыз бар. Біздің арнаға берген эксклюзивті сұхбатында Алексей Цой тағы бір мәрте екпе мәжбүрлі түрде салынбайтын жеткізді. Таңдау сізде. Елге жақын арада вакцина түрімен жеткізіледі. Сондықтан екпе егу тұраламайды. Вакцинаның барлығы тексеруден өткен денсаулыққа қауіпсіз деп сендірді министр. Сондай-ақ кеселмен күресте дәрігерлер еңбегі орасан екені сөзсіз. Оларға қаржылай қолдау жалғасады. За прошлый год больше 115 миллиардов выплачено именно этих надбавок. Өткен жылы 115 миллиард теңге бөлінген, бұл қаржы медицина қызметкерлеріне коронавируспен күрес кезінде жасаған еңбектері үшін үстемақы ретінде төленді. Қазір қаржылай үстемақы беру тоқтаған жоқ. Елдегі ахуал айтарлықтай жақсармаса да қазір тұрақты. Дәрі-дәрмек тапшылығы болмайды. Бола қалса да сізге керек дәрінің аналогын іздеңіз, деді министр. Солай амалдамаса болмайтын секілді. Қашанғы қаладағы тіршілік тұраласын. Жұмыстарын жандандырған мекемелер бар. Сондықтан вирус жұқтыру қаупі көбеюі де мүмкін. Всегда есть альтернатива на рынке, мы за этим очень сильно следим. Дәрінің сіз іздеген түрі болмаса, алаңдауға негіз жоқ. Құрамы соған ұқсас аналогын пайдалануыңызға болады. Ол арзан әрі қол жетімді болуы мүмкін. Дегенмен қазір дәріханаларда кез келген дәрі-дәрмек табылады. Өңірлерде екі айға жететін дәрілер қоры бар. Барлық облыстарда жедел жәрдем көлігімен қамтамасыз еттік. Сондай-ақ әр аймақтан шетелдік стандарттарға сәйкес келетін инфекциялық аурухана салғыздық. Кесел жағадан алғанда біздегі тиісті мекемелер жұмысы шатқаяқтағаны рас. Көзге көрінбейтін жаумен күресте әлемнің мықты державалары да састы. Денсаулық министрі дайындықтың барлығын жасадық, енді індетпен күреске сақадай саймыз деп отыр. Гүлзия Нақпызы, Хабар 24. Осы ретте айтайық, бүгінде 34 мыңнан астам қазақстандық вакцина салдырды. Олардың қазіргі жағдайлары қалыпты, денсаулықтарына төнген қауіп жоқ. 45 күннің ішінде иммунитет қалыптасады. Осы аралықта вакцина қабылдаған адам денсаулығына мұқият қарау керек. Коронавирусқа қарсы екпенің 22 мың дозасы бүгінгі дейін пайдаланылған. Қазір мұғалімдерге екпе егіліп жатыр, вакцина денсаулығына кері әсер еткен жағдайлар анықталған жоқ. Онкологиялық ауруы бар адамдар әзірге екпе қабылдай алмайды. Аяғы ауыр келіншектерге де вакцина салынбау керек. Осы екі топтағы адамдарға қалай және қай уақытта қабылдауға болатыны зерттеліп тексеріледі. Мониторинг жүргізіп жатыр осы вакцинамен қамтамасыз етілген кісілер арқылы. Біз олардың жағдайын қадағалап, бақылап отырмыз. Әрине, ең бірінші айтатынымыз вакцинация жұмысы. Әр вакцинаға қатысушы адамның келісімі арқылы.
ол жұмыстар түсіндіру жұмыстарынан кейін медициналық қараудан кейін атқарылатын арнайы процедура болып есептелінеді. Сонымен қатар медицина саласындағы осы вакцинацияға қатысушы вакцинаны ұйымдастыратын, вакцинаны жасайтын мамандарының барлығы да арнайы оқыту, үйрену жұмыстарымен қамтылды. Батыс Қазақстан облысында эпидемиологиялық жағдай әлі де тұрақсыз. Соңғы тәулікте өңірде 71 адамнан инфекция табылған. Наурыз айы басталғалы 700 адам ауырды. Вирус негізінен қоғамдық көлікте жоғады екен. 24% қоғамдық орындарда, 10% той домалақ пен қонаққа барған кезде қатерлі індет жұқтырады. Аймақтағы инфекциялық стационарлардың тең жартысы сырқаттарға толғандықтан қосымша 2000 кереует дайындалды. Мереке күндері сақтық шараларын күшейту керек, дейді сала мамандары. Алдағы уақытта дәстүрлі өзіміздің өтетін мейрамдарымыз бар, соның ішінде көрісу айт бар. Бұл жерде айтып өтетінім жаңағы көрісу айт кезінде де енді қазіргі таңда жағдай әлдеқайда күрделі. Сондықтан көрісу айтымызды жаңағы көбінесе жастар үлкендердің үйіне барады. Бұл жерде бұл шараны кейінгі уақытта шегеруді сұраймын. Себебі жастарда егер де белгілер болмайтын болса, немесе жеңіл түрде өтетін болса, үлкен кісілерде өздерінің жаңағы жасына байланысты ауру белгілері пайда болып, қиын жаңа жағдайда өтеді. Сондықтан осы эпидемиологиялық ахуалды ескере отырып, көрісу айтында да уақытылы шектеу, немесе осы онлайн форматта құттықтауды шақырамын. Карантинде 4 қабырғада қамалып онлайн сабақ оқыған балалардың қайтадан мектепке бейімделуіне 2-3 апта уақыт керек. Психологтар осылай дейді. Қазір Елорда мектептерінде мотивациялық тренингтер ұйымдастырылып, мамандар балаларға барынша қолдау көрсетіп жатыр. Әтіресе індеттен жақынын жоғалтқан оқушылардың бойында үрей бар, дейді мамандар. Тілшіміз Ақсәуле Байменшина тарқатады. Онлайн оқығанда қиындық көрген балалар қайтадан мектеп партасына отырды. Интернеті нашар ауылда, үйлердің шатырына шығып, ағаштың басына өрмелеген оқушылардың қуанғаны рас. Бірнеше ай қамауда отырған балалардың психикасында біраз өзгеріс бар, дейді мамандар. Ойын баласы аулаға да шыға алмай қалды емес пе? Есесіне телефонға телміріп көз жанарын әлсіретті. Әсіресе ең жақынын, жақын атасын, әжесін, әкесін жоғалтқан балаларымызда мынау әлі мынау инфекциядан болмаса жаңадегі қайта көпшілікке қосылудан қорқып отырған оқушыларымыз бар. Бірақ оның ата-аналарымен де жеке жұмыстар, балалармен де кеңестер, сынып жетекшілерімен байланыс арқылы осы 4-90-да түгел жаңадегі бейімделеді деп ойлаймыз. Елордадағы номері 56-шы мектеп, балалар дәстүрлі әдіспен оқып жатыр. Биыл мектеп бітіретін Алмас онлайн оқудың оңай болмағанын айтады. Дегенмен мұғалімдер барынша көмек көрсеткен. Психолог маманның айтуынша, оқшаулану кезінде бала түгілі үлкендердің психикасында өзгеріс болды. Достармен кездеспегенім, және де мектепке орынды дәстүрлі түрде келмегенім өте қиын болды деп айтуға болады. Біз келгеннен кейін, қиын кезеңнен кейін мұғалімдеріміз, мектеп басшыларымыз, барлықтары бір ұйым болып, барлық балаларға дұрыс нұсқаулық бере алып. Балаларым керемет қуанды мектепке келген кезде. Өйткені балам 11-ші сыныпта оқиды ғой. Мама бірінші күні барып келгенге, мама мектеп қандай керемет деді ғой. Сол сөздің астарында үлкен мағына жатыр деп ойлаймын өз басым. Себебі біз ата-ана балаға ең бірінші тәрбие береміз, ал енді оны тұлға етіп қалыптастыратын мектеп қой. Балаларға психологиялық көмек керек екені сөзсіз, алайда маман тапшы, бәрін қамту мүмкін емес. 56-шы мектепте 1300 оқушы бар, 2 психолог жұмыс істейді. Негізі 300 балаға бір маманнан келуі тиіс. Балалардың да қорқыныштары, ата-аналарда да балаларда қорқыныштары сейілген жоқ. Әр нәрседен күдік, қорқыныш жан дүниесінде бар. Сондықтан психологтар олармен жұмыс жасау үшін 1-2 психолог оның бәріне үлгермейді. Осында психолог маманына деген қадыр тапшылығы бізде ол қатты сезіледі. Мамандар әсіресе биыл мектеп табалдырғын аттаған балдырғандарға қолдау керек, дейді. Қазір оқушыларға арналған мотивациялық тренингтер жиі өтеді. Мақсаты індеттен үрейленіп қалған балаларды қалыпты өмірге бейімдеу. Ақсәуле Байменшина, Ержан Қанапияұлы, хабар 24. Биыл елде 100 колледждің техникалық базасы заман талабына сай құралдармен жабдықталады. Яғни студенттер ешкім қолданбайтын ескі техникаларды емес, жаңа технологияларды меңгеруге мүмкіндік алады. Осы арқылы жергілікті кәсіпорындарды дайын маманмен қамтуға мүмкіндік пайда болады.
Қазір технология замана. Көштен қалмау үшін үнемі бәсекелестікке бейімделіп отыруға мәжбүрсің. Кәсіпорындар солай жасайды. Табысын арттырып, тауарын өткізу үшін жабдығын жиі жаңартады. Сосын сол жабдықпен жұмыс істейтін маман таба алмай шарқырады. Алдағы жылдары мәселе оң шешімін табуы тиіс. Өйткені елде 180 колледжге мемлекет есебінен модернизация жүргізіледі. Былтыр 80-іне жаңа құралдар әкелінді. Биыл 100-і жаңарады. Қажетті құралдарды таңдауда жұмыс берушінің пікірі ескеріледі. Құрал жабдықтарды жұмыс берушілермен бірге талқылаған кезде, оны жай ғана мына құралды алайық, мына құралды алайық деген көзқарас болған жоқ. Бұл жердегі негізгі бағыт былай болды. Әрбір құралды алған кезде, немесе техниканы алған кезде, ол қандай машық балаға береді? Навыки дейміз ғой. Яғни бала сол құралмен жұмыс істеген кезде, кейін қандай өзіне қажетті машықтарын алып шыға алады. Осындай көзқараспен қарастырылды. Жас маман жобасы аясында былтыр Елордада 4 колледждің техникалық базасы жаңарды. Соның бірі автокөлік жөндейтін мамандар даярлайды. Қажетті құралды алмас бұрын колледж басшылығы жергілікті авто орталықтармен кеңесіп, сұранысқа ие аппараттарды таңдаған. Бұл қоректендіру жүйесі деп аталады. Бұл қоректендіру жүйесі және дегідей автокөлік, ВАЗ автокөлігінің шанақтарынан құралған. Бұл жаңағы компьютері январь 5-1 деп аталады. Бұл ең бірінші жаңағыдай біз кілтті ашып, оборотын қосып, оталдырамыз. Мынау оталып тұрған кезде бұл қоректендіру жүйесіндегі жаңағыдай толғаның шанағын көрсетеді. Бұнда қызған күйінде және де суыған күйінде көрсетуге болады. Ал мында тұрған жаңағыдай блок управлениянің қателіктері, егер де осыны қосқан кезде жаңағыдай өзінің қателіктері ашып шығады. Әрбір стендте 17-15 зертханалық жұмыстар орындауға мүмкіншілігіміз бар. Сонымен қатар, екінші курста бізде автокөлік құрылғысы бойынша, яғни шашып жинау тәжірибесі бар. Алдарыңызда көріп тұрсыздар, екі түрлі двигатель, яғни дизельді двигатель және бензин двигатель. Бұл оқу орнының студенттеріне мүмкіндік бар әрине, бірақ елде 800-дей колледж жұмыс істейтінін ескерсек, 180 деген оның жартысына да жуықтамайды. Осы тұста мемлекет тарапынан модернизацияланатын колледждер қалай таңдалғаны туралы сұрақ көп. Мамандар іріктеу үкімет бекіткен ереже бойынша конкурстық түрде өткенін айтады. Жергілікті жерлерде жұмыс органы болып, білім басқармалары тағайындалған болатын, олар колледждерден жәнегі өтініштерді жинады. Қатысқысы келетін. Ол колледждер өтініштер жиналғаннан кейін бұның барлығы жергілікті өңірлік комиссиядар құрылды. Ол комиссияның құрамы негізінен мемлекеттік орган өкілдері болғанды. Сонымен қоса 50%-дан астамы бұл жергілікті өңірлік кәсіпкерлер палатасы және де жұмыс берушілер өкілдері болып құрылды. Содардың комиссияға ұсынылды. Комиссия әрине негізгі қағидаттарға қарай отырып, оның ішінен лайықты деген колледждерді осы операторға ұсынды. Колледждерді жабдықтау кәсіптік оқу орындарының арасында бәсекелестікті арттырады деген үміт бар. Өйткені сенімгерлік басқаруға берілген оқу орындарда қатардан қалғысы келмейді. Жергілікті әкімдіктерде кәсіптік колледжді модернизациялау арқылы өңірге қажетті маман даярлауға мүдделі болады. Талғат Бекабдықожа, Жандос Султанғазы, хабар 24. Қарағанды қаласының 250 мыңнан астам тұрғыны бар Октябрь ауданынан Әлихан Бөкейханның есімі беріледі. Бүгін кеншілер астанасында осы мәселе бойынша қоғамдық тыңдау өтті. Карантиндік талаптарды сақтау мақсатында қала бойынша 15 салда 500-ден астам адам жиналған. Қарағанды халқы ұсынылған мәселені бір ауыздан қолдап дауыс берді. Енді қоғамдық тыңдау нәтижесін жергілікті мәслихат республикалық аномастикалық комиссияға жібереді. Бекітілген соң 10 күн ішінде өкімі заңды күшіне енеді. Бұл мәселе Қарағанды облысында көптен бері талқыланып, қоғам белсенділері мен қала тұрғындары ұлт көсемінің атын Октябрь ауданына беру керек деп бастамаға көтеріп келген еді. Тарихи тұлға, ол тұлға танушы, ол Абайды танытқан, ол тарихты жазған адам. Сондықтан 9 тілді білген адамда бір ауылдың, бір қаланың атын немесе бір ауданның атын бермеу деген 30 жылдың ішінде бұл ұят нәрсе. Біз шын тәуелсіз ел болатын болсақ, Әлихан Бөкейханның есімін беру туды талқылаудың қажеті жоқ. Бұл тарихи күн. Халқымыз көптен күткен күн. Себебі біздің халық енді өз алдында тәуелсіз мемлекет болғаннан кейін өзінің санасы өсіп руханиятқа көтерілгеннен кейін бұл Әлихан Бөкейхановтың атымен мынау Октябрь деген баяғыда біз өткен коммунистік дүниенің нәрсесі ғой. Соның орнына бүгісінің атын беру деген халыққа керемет бір тамаша жақсы
серпіліс болады. Өзгеде жаңалықтарған. Жыл басынан Жамбыл облысында 131 интернет алаяқтық деректер тіркелді. Олардың жартысына жуық ашкерлерін 40-ы прокуратураға жолданған. Әлеуметтік желдегі қылмыстың артуын мамандар онлайн сауда саттықтың көбеюімен байланыстырады. Екінші деңгейлі банк тұтынушыларының арасында да алаяқтық белең алып барады. Жаңатастың екі тұрғынына алаяқ әйел бизнес дамытуға 5 миллион теңге көлемінде қайтарымсыз грант алуға қол ұшын беремін деп алдаған. Бұл көмек үшін әрқайсысынан 100 мың теңгеден алыпты. Күдікті полицейлердің қолына түсті. Заң талабына сәйкес 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өкінішке орай қазіргі таңда алаяқтар көбейіп барады және олар алдаудың жаңа әдістерін ойлап табуда. Сарысу ауданының өзінде полиция бір аптаның ішінде 7 алаяқ фактісін анықтаған. Ол істердің бәрі сотқа жолданды. Өңірде алаяқпен күресу үшін арнайы топ құрылды. Сонымен қатар полиция қызметкерлері тұрғындарды тұрақты түрде түсіндіру жұмыстарын жүргізуде және де тексерілген ақпаратқа сенбеуге шақырады. Он шақты тұрғынды алаяқтар интернетте сан соқтырып кеткен. Зардап шеккен азаматтың бірі автокөлік сатып аламын деп алданса, тағы бір әйелдің атына жылпостар несие рәсімдеп қаражат жымқырған. Ұнаған көлігімді тауып, иесіне хабарластым. Телефон көтерген ер азамат бауыры апатқа түсіп, жедел қаражат іздеп жүргендігін айтты. Жағдайын түсініп, 600 мың теңгені алдын ала аударып жібердім. Артынша айтылған мекенжайға іздеп барғанымда, көлікті де оның иесінде таппадым. Алаяқтар менің атымды бүркініп, онлайн несие рәсімдеген. Бұл туралы білген сәтте полицейлерге арыздандым. Тәртіп сақшылары күдіктілерді ұстады, шығынымды деп қаражатымды қайтарды. Банк қызметкерімен деп тұрғындарды алдайтындарды аз емес. Алаяқтардан сақтану қажет деген желеумен есеп шотындағы қаржыны басқа нөмірге аударуды өтінеді. Екінші деңгейлі қаржы институттарының кейбір сенгіш тұтынушылары мұндай өтініштен секем алмай, бар қаражатын алаяқтарға жібере салады. Жыл басынан бері банктің 60-тан астам клиенті арызданған. Кейбірі 1 миллион теңге көлемінде ақшасынан айырылыпты. Мансұр Есқожин, Анастасия Сулейманова, Руслан Ахатилла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Биыл жаңа қорған ауданы күріш көлемін тағы азайтты. Себебі Сырдария өзенінің деңгейі төмендеп кеткен. 4 жыл бұрын аудан тұсындағы су тоспасы істен шығып, магистральды каналдарда бұрынғы қалпына толмай тұр. Осыған байланысты ауыспалы егістің 23% ғана басты дақылдың үлесіне тиді. Сыр өңірінде өзекті мәселенің мән-жайына қаныққан тілшіміз тарқатады. 2014 жылы Жаңақорған ауданы тұсынан Сырдария өзеніне үрлемелі бөгет қойылған. Полимерлі қапшықтарды сумен үрлеп толтыру арқылы су деңгейін көтеретін ерекше технология Қытай өнімі екен. Қыруар қаржыға салынған гидро құрылғы небәрі 3 жыл ғана аудан игілігіне жарапты. 2017 жылы дариядан мол су өткен кезде әлгі тоспа түбінен жылынып істен шыққан. Содан бері диқаннан да маза кетіпті. Біздің ауыл биыл 21 жылға 560 гектар күшке біз жоспарланып отырмыз қазір. Сондай ақ күшейу. Бұндан 1400 дейін деген тұрмыз. Одан кейін 1000-ға түстік, одан 800-900 болсын 560-ға түстік бейінді. Су жетпеген соң жыл сайын күріш егістігінің көлемі де азайып барады. Мәселен, Жаңақорған ауданы биыл ауыспалы егістің 23%, яғни 7300 гектарға ғана сыр маржанын егуге мәжбүр. Кезінде бұл көлем 12-13 мың гектар болатын. Ең күре тамырымыз біздің мына Келінтөбе каналы. Ұзындығы 88 километр, оның бойында 25 мың инженерлік жүйе келтірілген жер бар. Осы егістікті судан алып қалу үшін сондай бір су тоспасы салынса деген ой. Ал мамандар әзірге бұл мәселе өзекті күйде қалып отырғанын айтады. Облыс әкімшілігі, аудан әкімшілігі бұл туралы қайта-қайта министрлікке де, үкіметке де қайта-қайта хат жазылып жатыр. Бірақ ояқтан бір осындай сессияда қаралады, осындай ақша бөлінеді. Өткені қай нәрсе болса да бірінші техника экономикалық негіздеме жасау керек. Одан кейін жоба-сметалық құжаттар жасалу керек. Оған ондай бір ақша көңіл бөлініп жатқан ештеңе жоқ. Бірақ келешекте бұл болу керек негізінде. Ауыл шаруашылығы, оның ішінде күріш өндірісі Жаңақорған ауданы экономикасының тірегі. Сондықтан биылда диқан қауым тәуекелге бел байлап, тығырықтан шығудың түрлі жолдарын қарастырып жатыр. Соның бірі су сорғы құрылғылары арқылы алқаптарды суару жоспары бар. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.
Ал жайық өзенінің жанында мыңнан аса ағаш жайрап жатыр. Тал теректер жағалауды бекіту мақсатында кесілген көрінеді. Қала маңындағы жасыл желектің оталып жатқанына Орал тұрғындары наразылық танытты. Аймақтағы әріптесім жұрттың пікірін тыңдап қайтты. Өзен жағалауында жалпы саны мыңнан аса ағаш кесіліпті. Бекіту жұмыстары күн жылынған кезде басталады екен. Арнайы тіреуіштер орнатып, жардың құлама беткейіне бетон төселеді дейді жобаны жүзеге асырушылар. Кескенде бізге жаңа топырақ салуға бәріне қабаттасып, жұмыс жасатпай тұрғасын кесіп тұр. Ол проекті бойынша, проекті госэкспертизадан, мемлекеттік экспертизадан өтті. Барлығы бар, жалпы мына қоғамдық тыңдаулар өткізеді ғой. Ол да өткізген қағаздары да бар мында. Келіп кетеді кісілер, я фотоға түреді, видеоға түреді, келеді. Бірақ бұл халық үшін жасалып жатқан зат болды. Бұл жерде қазір жаға деген теректің арқасында тұр ғой. Бірақ терек оны олай ұстай алмайды, құлайды, өтеді, бітеді. Мердігерлердің айтуынша, кейін бұл жерге қайтадан 700-дей ағаш егу көзделіп отыр. Дегенмен кесілген әрбір тал терек онсыз да арнасы құрғап бара жатқан жайық өзенінің экожүйесіне жойқын соққы дейді табиғат жанашырлары. Сообщественность проект не обсуждался никак. Жобаны жүзеге асыру жайы қоғамда мүлде талқыланған емес. Экологиялық ұйымдар да қала тұрғындары да бұл жөнінде ештеңе білмейді. Жайық өзені тым тартылып кетуіне байланысты жағалауды су шайып кетеді дегенмен келіспейміз. Сондықтан бұл жерде осындай жұмыстар жүргізу артық. Ал уталған орман қалай қалпына келеді? Ол жағын ойлап жатқан ешкім жоқ. Аталған жоба бұдан бірнеше жыл бұрын жасақталып, 2 жыл бұрын бекітілді. Ал жағалаудағы теректер ешқандай орман қорының есебінде жоқ. Оны кеспесе жобаны жүзеге асыру мүмкін емес дейді тапсырыс беруші мемлекеттік орган өкілдері. Негізі жаңағы жайық қатты жақсы тасыған жылдары жағалауды мүжіп, сол жерде тұрған үй құрылыстарына зиян келтіреді бара-бара. Енді бізде кейбір кісілер соңғы жылда үй су болмағандығына не керек, не деген әңгімелер айтады, бірақ ол керек. Енді солай жасалып, барлық экспертизадан өтіп, құзыретті орындармен келісім бәрі алынған. Су келмей тұрмайды. 23 жылдан бастап, жаңағы көп жылдық су болады деген цикл қайтып келеді деген болжам бар. Сонда жылдары, мысалға, жаңағы су өте көп көтерілсе, жағалауды бәрін Жобаға сәйкес жағалаудағы 700 метрдей жерді бетонмен қаптау көзделіп отыр. Кейін арнайы қоршау орнатылып, жаяу адамдар жүретін жол салынады екен. Құрылыс жұмыстары келер жылы аяқталады. Қазір дәл осындай жағалауды бекіту жұмыстары Чапаев пен Жарсуат ауылдарында да жүргізіліп жатыр. Ал табиғат жанашырлары жобаны жүзеге асыру заңды ма деген сауалға жауап алу үшін құзырлы органдарға хабарласпақ ниетте. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Шығыстағы шаруалар қой жүніне салынатын экспорттық бажды алып тастауды сұрайды. Өнімді шекарадан асырғанда алынатын төлем түрі қой өсіретін және оның жүнін өңдеумен айналысатын кәсібиелеріне ауыр тиіп отыр. Қазір аймақта 1 миллион 700 мыңға жуық шопан ата тұқымы бар, біраз жылдан бері шаруалар қой етін сатып қана табыс табады. Ал терімен жүнге сұраныс мүлде жоқ. Қойдың жүні қор болып жатқанын Абай ауданындағы фабрика басшылығы да растайды. Жүнді жуып, ары қарай Қытайға экспорттаған кәсіпорын қазір банкрот болуға шақ тұр. Себебі тауарды сыртқа шығару үшін де салық төлеу керек. Шаруалар мен қой жүнін өңдейтіндер экспорттық бажды 7 жылға алып тастауды сұрап үкіметке хат жолдады. Шығыстағы кәсіпкерлер жуылған қой жүнінің бір бөлігін көрші Ресейге де сатады. Бірақ ол жақтың сұранысы тым аз. Сондықтан жүздеген тонна қой жүні шаруалардың қорасында шіріп жатыр. Өткізген өнімнің 10%-ын таможенный пошлина ретінде төлеу керек болады. Содан бері жүннің бағасы қытайлар түсіреді. Таможенный пошлина төлейміз деп, біздің жақта, ол жақта, екі жақта төлеп отыр. Соған байланысты жүн мінекі 3 жыл болды, жүн өтпей тұр. Таразда киім дизайнерлерінің бірінші ұлттық байқауы басталды. Оған еліміздің 27 колледжінен 20-ден аса адам қатысып жатыр. Олар киім дизайны, тігін өндірісі секілді мамандықтарды меңгеріп жүрген студенттер. Көрсетілімдер онлайн өтеді. Қатысушылар өз коллекцияларын неофольклор стилінде ұсынуы шарт. Заманға сай тігілген ұлттық киім болуы тиіс. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталған іс-шара жас дизайнерлерді қолдауға және қазақстандық сән индустриясын дамытуға бағытталған. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.